Ирак азаматы. Таяу шығыста джихад жоқ. Менің елімде жихад жоқ. Бұл тек біздің ұлттық негізімізді жоюға, біздің көрнекі тарихымызды тұншықтыруға, жалпы адамзаттың асыл басын қорғылып, исламды аяқ астетуге бағытталған қанқұйлы саясат қана. Иә, солай. Менің елімнің тағдыры сынға ұшырады. Бірақ тағы да айтайын, құрметті адамзат, менің елімде ешқандай жихад жоқ. Мұнда тек шетелден жихад деп келген кейі заматтар қожайындарының айтағымен шала бүлініп жүр. Олар білдей бір ұлттың жанын шығаруға ұмтылуда. Ирак билігіне лаңкестікпен күресте қиындық келтіруде. Біздің дәуірімізге дейінгі 4000-ші жылдықтағы шумер аккад мәдениетінен бастау алған менің тарихымның қазір қандай жағдайға ұласқанын сіздер білесіздер. Мұсылманның мұсылманға қолдауы сол болсын. Менің отаныма жихадшылап келмесеңіздер екен.